Бәріне сәлем, жаңа апта және кино әлемінде жаңа қызықты күшті фильмдер жиналып қалды. Мен Назерке, бұл Тикетон каналы және бізбен кез келген жағдайда көруге тұрарлық фильмдер тізімін таба аласыздар. О, бәріңізді құттықтаймын, өйткені бәріміз көптен күткен Венімнің екінші бөлімі шықты. Өз басым бұл фильмді мен тағатсыздарына күткен болатынмын. Веном шын мәнісінде Marvel комикстарында 1988 жылдан бері бар. Және Веном бұл қара түсті өзге ғаламшарлық симбиот. Және ол тірі қалу үшін басқа адаммен ортақтасу керек. Бірақ Веном өте қызықты нәрсе, өйткені ол адамға неше түрлі күштер мен мүмкіндіктер береді. Аптаның келесі фильмі бестселлер. Бұл дарынды, бірақ барлық нәрсеге бәрі бір дейтін жазушы жігітпен өзінің кітап бизнесін сақтап қалу жолында кез келген нәрсеге дайын баспагер қыз жайлы фильм. Никогда не бойся ставить перед собой великие цели. Например, сейчас я покурю и отолью одновременно. Он просто кладезь вселенской мудрости. Виски есть, ума не надо. Ендігі кезекте қорқынышты фильм. Басты кейіпкер Адам орман ішінде бір лашықта тұрады, және ол жақта өте қорқынышты бір жамауыз кемпір бар. Және ол Адамға Сатыр атты бір зұлым періні жіберіп, оны отбасынан айырмақ болады. Все живое в лесу должно трепетать перед ведьмой. Вы не видите ее, она видит вас. Аптаның тізімін осымен аяқтаймыз, және видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп көп рахмет. Біз Лизамен міндетті түрде Веном екіге барамыз, және сіздер де барыңыздар, және билеттерді төмендегі сілтемелер арқылы тапсаңыздар болады. Апталарыңыз сәтті өтсін, каналға жазыламыз, лайк бассаңыз, келесі кездескенше.